Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында осыдан 2,5 жыл бұрын қолданысқа берілген бассейн енді ғана іске қосылды. Өйткені мердігер компания біраз кемшілік жіберіп, нысанды қайта жөндеуден өткізуге тура келді. Оның үстіне жауапсыз мердігермен соттасып жүргенде жөндеу жұмыстары ұзаққа созылған. Ауыл ақсақалы Дәулет Тоқтыбай бұл бассейннің ашылуына осымен екінші рет куә болып тұр. 2020 жылы ресми түрде ашылу салтанатына қатысқан. Алайда содан бері мұнда бірде бір адам жүзбеген. Өйткені ауаны желдету талаптары ескерілмеген. Салдарынан қабырғалары сыз тартып сөгіле бастаған. Зейнеткер бұған бейжай қарай алмай, белсенділерді жинап, мәселені талай рет көтерді. Ақыры ғимаратты қайта жөндеуге қол жеткізді. Тек бұл жолы барлығын бақылап жүрді. Ремонт жасалып жатқанда осы жерге депутаттарымыз да белгілі ақсақалдар бәрі келді. Есік ашық, әкім айтты, барып көріп тұрыңдар, айтыңдар деп. Содан халық бәрі көріп жүр, қуанды. Сапасыз салынған жүзу кешенін әуеста қалай қабылдап алғаны белгісіз. Дегенмен атқарушы орган кеште болса қимылдап, ол құрылыс компаниясын сотқа берді. Бөлінген 20 миллион теңгені өндіріп, қаражатты қайтадан жөндеуге жұмсады. Бұрынғы жұмысын аяқсыз қалдырған мердігер заң алдында жауапқа тартылған болатын. Осы бассейнға жетпей қалған қаражатты мемлекеттік бюджеттің теңгерімінде 20 миллион шамасында мемлекеттік бюджетке қайтарып берілді. Ол бойынша төленген квитанциялар барлығы толығымен бар. Сонымен заман талабына сай бассейн ауылдықтардың екіліне берілді. Бір сәтте 20 адам құлаш сермей жүзе алады. Шайынып киінетін, тіпті жаттығумен айналысатын бөлмелер де бар. Әсіресе жеткіншектердің сүйікті орнына айналды. Бұрын біз өзенде ғана шомылатынбыз, енді осында үлкен ғимарат ашылыпты, енді осында үзбей келіп, осындай дайындалып кәсіби түрде қатысамыз деген ниетіміз бар. Енді бұл нысан облыстық спорт басқармасының теңгеріміне беріледі, тек содан кейін ғана штаттық режимде қызметін бастайды. 30 адам жұмысқа қабылданады. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, Хабар 24.